Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, мен желтоқсан ардагері, журналист Мерболат Мырзатайұлының апайы Айгүл Мырзатайқызы. Сізге жолдауым бар. Менің бауырым Мерболат Мырзатайұлы өрескел заң бұзу жолымен қамауға алынып 107 баптың 1 тармағы бойынша 4 жылға бас бостандығынан айырылды. Мерболатқа тағылған айып ТО Көктөбе қызметкерінен мемлекеттік тілде жауап беруін сұрағаны. Алматы қаласы Медеу 2 аудандық сотының соты Жомарт Мұхамеджан істі бір жақты қарап, мемлекеттік сарапшының сараптамасына сүйене ғана, тәуелсіз 2 сарапшының сараптамасын мүлде қарастырмай үкім шығара салды. Мерболаттың денсаулығына қарамастан тапсырылмаған бірнеше сараптама, яғни кардиологиялық орталығында порталға тұрғанын ескермеді. 2025 жылы 11 қарашада Мерболаттың ашық соты болады деді. Бірінші сот отырысында Мерболаттың жүрегі қысылып құлап, сол себепті 3 күн 12, 13, 14 қарашада Мерболаттың қатысуынсыз сот болды. Мерболаттың тұрғылықты мекен жайы Алматында қаласында болғанына қарамастан, Алматыдағы уақытша изолятордан 2026 жылы 12 қаңтарда түнде ауырып жатқан жерінен тұрғызып Таразға алып кетті. Мерболаттың құқықтары өрескел бұзылуда. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, сізден өтініп сұрайтыным, Мерболат Мырзатайұлының ісіне көңіл бөлсеңіз, және апелляциялық сотында әділ шешім шығуына қадағаласаңыз. Сізден Қасым-Жомарт Кемелұлы зор үміт күтемін.